Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Мен машина жасау факультетінің нанотехнологиялар және металлургия кафедрасының аға оқытушысы Смағұлова Жұлдыз Болатовна. Пәннің атауы металдар мен қорытпалардың физикалық және механикалық қасиеттері пәні. Төртінші дәрісті жалғастырамыз, балалар. Тақырып: жылулық қасиеттері, Эйнштейн және Дебай жылу сыйымдылықтары, нақты металдар қорытпаларын және қосылыстарын жылу сыйымдылықтары, жылу өткізгіштік пен электр өткізгіштіктің байланысы. Дәрістің мақсаты: металдар мен қорытпалардың жылулық және жылу сыйымдылық қасиеттері және жылу өткізгіштік пен электр өткізгіштіктің байланысы туралы тереңірек мағлұматтар алу болып табылады. Бүгінгі төртінші дәрістің, яғни бұл бізде үшінші сабақ, яғни төртінші дәрістің біз екі сабағын өткердік, енді бұл үшінші сабақ, яғни бірінші бөлім. Металдардың жылу қасиеттерін қарастырамыз. Эйнштейн және Дебай жылу сыйымдылықтары. Бүгінгі жоспарда осы екі тақырыпты қарастыратын боламыз. Эйнштейн және Дебай жылу сыйымдылықтары. Жылу сыйымдылық 1 градусқа заттың белгілі бір массасында температураны арттыруға қажет жылу мөлшері болып табылады. Меншікті жылу сыйымдылық 1 килограмм салмақты бір текті денеге 10 градус Цельсияға дейін қыздыруға қажет жылу мөлшерін айтады. Малярлық жылу сыйымдылық заттың 1 молінің жылу сыйымдылығын айтады. Дәрісті жалғастырамыз, балалар. Барлық қатты денелердің жылу сыйымдылығы температураға тәуелділікті анықтайды. Төмен температурада кез келген қатты дененің жылу сыйымдылығы жоғары дағымен салыстырғанда төмен болады. Және абсолюттік нөлге жақын мәнде болады. Ол 270 градус Цельсияда. Жылу сыйымдылық денеден бөлінетін жылу мөлшеріне тәуелді болмайды. Тек жылулық қасиеттерінің сипаттамасы ретінде қарастырылады. Осцилляторлар жүйесінде жылу беру үшін төмен температурада температураны дене жұта алатын энергия мөлшеріне дейін жоғарылату керек. Жұтылған энергияның аз мөлшері температураның өсуімен байланысты. Яғни жылу сыйымдылық аз болады. Жылу сыйымдылықты айтқан кезінде біз әдетте тұрақты көлемдегі, яғни СВ жылу сыйымдылықты қарастырамыз. Ол тәжірибелерде анықталатын тұрақты қысым кезіндегі жылу сыйымдылыққа қарағанда фундаменталды шама болып келеді. Яғни бірінші суретте, балалар, бізде кремний және германий жылу сыйымдылықтарының
температураға тәуелділігі. Яғни температура төмендеген сайын, жылу сыйымдылықтың төмендеуі назар, яғни аударыңыздар балалар. Бірліктеріне көшу үшін ординат өсіндегі мандерін, яғни 4,186-ға көбейту керек болады. Тұрақты көлемдегі жылу сыйымдылық, яғни мына қатынаспен анықталады. Мұндағы S энтропия, E ішкі энергия, T және абсолютті температура. Бірінші формуланы балалар дәптерімізге жазып аламыз. Органикалық емес жылу сыйымдылыққа қатысты тәжірибелік фактілерді келесі үш тармаққа түйіндеуге болады. Бөлме температурасында барлық қатты денелердің жылу сыйымдылық мәні, яғни нашамаға жуық болып келеді. Яғни 25 джоуль моль көбейтілген град, немесе 6 кал, яғни бөлінген моль көбейтілген град. Екіншісі, төмен температураларда жылу сыйымдылық айтарлықтай төмендегідей бастайды, яғни бірінші сурет, және абсолют нөл температура облысында диэлектриктер үшін, яғни Т3 заңымен, ал металл үшін Т заң арқылы нөлге ұмтылады. Егер металл асқын өткізгіштік күйіне өтсе, онда жылу сыйымдылықтың азаю заңы, яғни Т-ға қарағанда шапшаң болады. Үшіншісі, қатты магнетиктерде барлық температуралық интервалында моменттер жүйесінде реттелушілік орын алады. Ал магнит қатарымен байланысқан магнитолық жылу сыйымдылықтың алып бөлігін магнит қатарымен байланысқан болып табылады. Егер де қатты денеге Гук заңын қолдануға болатын болса, онда торлардың нормаль тербелістері тәуелсіз болып келеді. Осы жағдайдағы тордың нормальды тербелістері, олардың жиілігі фонандық күйлердің кванттық сандарының N, яғни тәуелді, және тордың басқа бір жеке күйлердің толтыруынан тәуелді емес болады. Екінші суретте кванттық үлестіруінің функциясы график келтірілген. Көріп отырғанымыздай, жоғары температураларда N кванттық сандардың орта мәнінің температурадан тәуелділігі сызықтық сипаттамаға ие болады. Осында көрсетілмеген, яғни мына көрсеткіштердегі графигінің функциясы жоғарғы температураларда пункттерді түзуге асимптоталы жақындауы да болады. Та температура кезінде жылулық тепе-теңдіктен N кванттық сандарының мәндері Планк формуласымен беріледі. Балалар, осы формуланы жазып аламыз. Бірінші формула, немесе екінші формула. Мұнымен қоса, бұл формулаға бізге фонтардың жиіліктері бойынша таралу функциясын көрсетеді. Мұндағы символы жылулық тепе-теңдіктегі орташаны білдіреді. Ал КВ – Больцман тұрақтысы. Осы таралу функцияның графигі екінші суретте келтірілген балалар. Дәрісті жалғастырамыз. Эйнштейн Альберт, немесе немісше Альберт Эйнштейн, 14 наурызда 1879 жылы Германия Ульм қаласында, яғни
дүниеге келген. 18 сәуірде 1955 жылы АқШ Нью-Джерси штаты Принстон. Яғни физик-теоретик қазіргі физиканың негізгі салушыларының бірі. Альберт Эйнштейн теориялық физиканың негізгі қалаушыларының бірі. 1921 жылы Нобель сыйлығының иегері, атақты ойшыл және қоғам қайраткері. Әлемнің алдыңғы қатарлы 20-ға жуық университеттерінің құрметті профессоры, сонымен қатар ксро ғылым академиясының шетелдік құрметті мүшесі болып табылады. Эйнштейннің басты еңбегі салыстырмалық теориясы. Бұдан бөлек 300-ден астам ғылыми еңбектердің тарих, ғылымдар, философиясы және публицистика саласындағы 150-ге дейін кітап, мақалалардың автор ретінде де танымал. Ол бірнеше түбегейлі физикалық теорияларды жасады. Арнайы салыстырмалық теориясын 1905 жылы ашқан болатын. Сонымен қатар жылу сыйымдылығының және фотоэффект кванттық теориясын ашқан болатын. Сонымен қатар Боже Эйнштейн кванттық статистикасында ашқан болатын. Эйнштейннің жылулық сыйымдылық теориясы. Эйнштейн 1907 жылы қатты денелердің жылдамдығының сыйымдылығының температураға тәуелді өзгеруін зерттеу үшін Планк, яғни 1900 жылы гипотезалын негізде алынды. Планк болжауы гипотезиясы бойынша микробөлшектер, атомдар, молекулалар энергиясы декретті үздік өзгеруі. Эйнштейн жылу өзгеруін анықтау үшін төмендегі екі болжам пікірге тоқталды. Яғни біріншісі, қатты дене бірдей осылай атомдар жиынтығынан тұрады және олар осциллятор энергиясы Планк бойынша кванталады. Эйнштейн мен Дебайдың кванттық жылу сыйымдылығының негізгі айырмашылықтары. Эйнштейн жылу сыйымдылығының кванттық теориясы жылу сыйымдылықтың температурадан тәуелділігін эксперимент жүзінде көрсету мақсатымен 1907 жылы ашылды. Теорияны дайындау кезінде Эйнштейн келесі болжамдарға сүйенді. Кристалдық тордағы атомдар өзін бір-бірімен байланыспайтын гармоникалық осцилляторлар сияқты ұстайды. Сонымен қатар барлық осциллатордың тербелу жиілігі бірдей болады. Сонымен қатар 1 моль заттағы осциллатордың саны 31 натрийға тең. Олардың кванталу энергиясы, яғни шамаға тең болады. Эйнштейн мен ұсынған модельге байланысты абсолюттік 0 температурада жылу сыйымдылықтың жоғарғы температурада 0-ге ұмтылады. Ал керісінше Дюлонг тезаңы орындалады. Алайда Эйнштейннің теориясы эксперимент көрсетілгеніне сәйкес келмеді. Әсіресе осциллятордың тербеліс жиілігінің теңдігіне байланысты болжамы. Аса дәл теорияны 1912 жылы Дебай ашқан болатын. Дебайдың моделі кристалдық торлардың тербелісін квази бөлшектер фонондарының газ ретінде қарастырады. Бұл модель Т3-ке тура пропорционал төменгі температурадағы жылу сыйымдылықты дәл көрсетеді. Жалғастырамыз, балалар. Яғни Эйнштейн және Дебай жылу сыйымдылықтары.
Инінің жылу сыйымдылығы деп, оның температурасының 1 кельвин өзгерту үшін жұмсалатын жылу мөлшеріне тең шаманы айтамыз. Яғни бірінші формула. Мұндағы жаңағы денедегі берілген жылу мөлшері ДТ дене температурасының өзгеруі. Сонымен қатар заттың бірлік массасының жылу сыйымдылығы меншікті жылу сыйымдылық деп аталады. Заттың бірлік молының жылу сыйымдылығы мольдық жылу сыйымдылық деп аталады. Яғни осы формулаларды балалар дәптерге жазып аламыз. Мұндағы В, Э, тең М, Л. М үлкен М-ға қатысты моль саны. М заттың массасы, ал үлкен М мольдік масса. Заттың жылу сыйымдылығы, яғни осы меншікті жылу сыйымдылықтың өлшем бірліктерімен өлшенген. Денеге берілген жылу мөлшері процестер түріне байланысты болса, онда дененің жылу сыйымдылығы осы процестермен анықталады. Яғни Эйнштейн және Дебай жылу сыйымдылықтарын жалғастырамыз балалар. Дененің жылу сыйымдылығы деп, оның температурасы 1 кельвин өзгерту үшін жұмсалатын жылу мөлшеріне тең шаманы айтады. Яғни бірінші формуланы жазып аламыз балалар. Мұндағы денеге берілген жылу мөлшері, яғни дельта Q, сонымен қатар дельта Т, дене температурасының өзгеруіне. Ал заттың бірлік массасының жылу сыйымдылығы меншікті жылу сыйымдылық деп аталады. Яғни екінші формуланы балалар дәптерге жазып аламыз. Заттың бірлік молінің жылу сыйымдылығы мольдық жылу сыйымдылық деп аталады. Яғни үшінші формула көрсетілген балалар осы формуланы дәптерге жазып аламыз. Мұндағы М, үлкен М, яғни моль саны, кішкентай М заттың массасы. Сонымен қатар, яғни мольдік масса. Заттың жылу сыйымдылығы, яғни осы көрсеткіштерге тең болады. Денеге берілген жылу мөлшері процестер түріне байланысты болса, онда дененің жылу сыйымдылығы осы процестермен анықталады. Мысалы, газдар үшін осындай дәрежеде. Қысым тұрақты болғанда жылу сыйымдылық, яғни сыйымдылық көлем, тұрақты болғанда жылу сыйымдылықты көрсетеді. Қатты денелерді қыздырған кезде оның көлемі елеулі өзгере қоймайтындықтан, олардың цифры тұрақты қысымдағы жылу сыйымдылығының, цифры көлемдегі жылу сыйымдылығының айырмашылығы өте аз болады. Классикалық теорияға сай, қатты дене бөлшектері, атомдар, иондар, яғни қатаң тәртіппен орналасады және бір-бірімен әсерлесу күштерімен байланысып, кристалдық тор түйіндерінде тепе-теңдік жағдайда болып, өте аз шамада тербелуі мүмкін. Бұл тербелістердің энергиялары кинетикалық және потенциалдық қатты дененің температурасын анықтайтын ішкі энергия болып табылады. Демек, қатты дененің тербелген бөлшектерінің жиынтығы осциллятор ретінде қарастыруға болады. Массасы М бөлшек квазисерпімді күштердің әсеріне
гармоникалық тербеліс жасайды. Мысалы, серіппелін кенжік. Қатты денеге берілген жылудың әсері бөлшектің тербеліс энергиясының ұлғаюына алып келеді. Қатты және бөлшектері бір-бірмен өзірі әрекеттесетіндіктен бөлшектердің тербелісі бір-біріне тәуелді болады. Бірақ жоғарғы температураға жуық температура шамымен әрбір бөлшектер бір-біріне тәуелсіз тербеледі деп есептеуге болады. Жалпы алғанда кристалдық тор түйіндеріндегі бөлшектердің тербелісі әртүрлі бағытта жүреді. Бірақ кез келген тербелісті өзара перпендикуляр бағыттағы үш құраушыға жіктеуге болады. Сондықтан қатты денедегі әрбір бөлшектердің үш тербелмелі еркіндік дәрежесі бар. Үш өлшемді классикалық гармоникалық осциллятор. Қатты денелердің жұлбыс сыйымдылығын классикалық теориясы негізде анықтауда еркіндік тәжірибелері бойынша энергияның тең үлестірілу заңы жатыр. Яғни тербелмелі қозғалыстың бір еркіндік дәрежесіне келетін орташа энергияның мынандай өрнекпен сипатталады. Осы өрнекті жазып аламыз. Бір бөлшектің, яғни орташа энергиясының мольдік атомдары санын көбейтіп, яғни заттың бір мольдің ішкі энергиясын табуға болады. Төртінші формуланы дәптерге жазып аламыз, балалар. Мұндағы R осы шамаға тең болады. Бұл жерде K газдың универсал тұрақтысы. Бұдан қатты дененің мольдік жылу сыйымдылығы мынадай болады. SM, яғни бесінші формула. Бұл өрнектен қатты дененің бір мольдің жылу сыйымдылығы температураға тәуелсіз тұрақтыға шама екендігі байқалады. Тәжірибе жүзінде тағайындалған ушық тұжырын Дюлонг-Пельпти заңы деп аталады. Бұл заң бөлме және одан да жоғары температураларда көптеген заттар үшін жуықтаған түрде тәжірибе нәтижелеріне сәйкес орындалады. Классикалық тұрғыдан металдардың жылу сыйымдылығы үшерден көп болу керек. Металдардағы өткізгіштік электрондардың рельефмелі қозғалысы үш еркіндік дәрежесіне ие. Олардың әрбіреуіне энергия тура келеді. Эйнштейн жылу сыйымдылық теориясы. Тәжірибеден байқалған қатты дененің жылу сыйымдылығын температураға тәуелділігі бірінші суретте келтірілген. Кванттық тұрғыдан түсіндіріледі. Эйнштейн ұсынған модельге сай кристалл N атомдар жүйесінен тұрады. Олардың әрбірі, яғни кванттық гармоникалық осциллятор болып табылады. Осциллятордың энергиясы H/E еселі болып, тек дискретті мәндерге ғана қабылдайды. Яғни, мына формулаға тең болады. Мұндағы N 1, 2, 3 және осциллятор тербелістерінің жиынтығы болып табылады. Классикалық теорияға қарағанда, берілген температурада бір өлшемді кванттық осцилятордың орташа энергиясы немесе тербелмелі қозғалыстың бір еркіндік дәрежесіне келетін орташа энергиясы температура ғана емес, оның жиілікке де тәуелді. Яғни алтыншы формуланы балалар жазып аламыз. Кристалдағы N атомдарының барлығының тербелісі бір-біріне тәуелсіз бірдей V жиілікпен тербелсе, онда классикалық теория бойынша мәннің орта орнына бір мольдік ішкі энергиясына мына түрде жазуға болады балалар. Жетінші формуланы жазып аламыз, ал жылу сыйымдылықтары былай есептеледі. Сегізінші формула. Егер бұл жағдайда бөлме температурасынан төмен температурада болуы мүмкін болса, онда шамамен, яғни осы формулаларды қарастыруға болады деп алуға болады. Олай болса, 8-ші өрнектелген жылу сыйымдылықты мына түрде жазуға болады. 9-ші, яғни балалар формуланы жазып аламыз. Егер Т 0-ге қарай ұмтылатын болса, онда бізде мына формулаларға тең болады. Және 0-ге дейін, шексіздікке дейін өсуіне қарағанда жылдамдық кемейді. Яғни мына формулалардан өзгерген болса, онда осы формулаға қарағанда жылдамырақ кемейді. Сондықтан Т, яғни 0-ге ұмтылған кезде жылу сыйымдылық Т 0-ге ұмтылып, тәжірибе нәтижелеріне сәйкес келеді.
Егер қыты ашыдан кішірек болатын болса, екесе бұл бөлме температурасынан жоғары температурада болуы мүмкін. Болса, онда яғни наурнидын қатарға жүктеуге болады. Балалар осы формулалардың барлығын дәптерге жазып аламыз. Оныншы формула, және бұл жағдайда 8 өрнек бұлай жазылады, яғни 11-ші формуланы жазылады. Осылай теориялы жолмен Эйнштейн жылу сыйымдылық температуралық өзгерісін түсіндіре алды. Бірақ өте төменгі температуралар аймағындағы тәжірибе нәтижелерін теориядан айтарлықтай ауытқу, бұл теорияда өз түсініктемесін алмады. Балалар осы формула дәптерге жазып аламыз. Дәрістер қарай жалғастырамыз. Дебайдың жылу сыйымдылық теориясы. Дебай Эйнштейннің негізгі идеяларын сақтап қала отырып, қатты дененің жылу сыйымдылығы туралы теорияны түпкілікті дамытты. Ол кристалдағы бөлшектердің жеке тербелістерін сипаттаудан бұрын олардың ұжымдық қозғалысын қарастырды. Дебай кристалдық тордың түйіріндегі атомдардың тербелісі бір-біріне тәуелді екендігін ескерді. Бөлшектер арасындағы күшті байланыстың әсерінен олардың бір-бірінің тепе-теңдік жағдайынан ауытқуы көрші бөлшекке беріледі. Және денеде серпінді толқын түрінде кристалдың бүкіл бөлшектерін қамтитын ұжымдық қозғалыс пайда болады. Сондықтан кристалл 3NN кристалл түзетін бөлшектер саны еркіндік дәрежеде е кеңістік реттелген жүйе болып табылады. Мұндай жүйеде FI дискретті жиілігі бар үшін типті қарапайым қалыпты тербеліс немесе мода деп аталатын тербелістері бар болып табылады. Кристалда бір мезгілде бір-біріне тәуелсіз мейлінше мүмкін болатын қалыпты тербелістер таралады. Егер қатты денеде тербеліс жүйенің бүкіл жиынтығы, яғни спектр бар десек, онда спектр кейбір максимум жиілікпен шектеледі. Яғни 12-ші формула болады. Осы формуланы дәптерге жазып аламыз. Мұндағы серпінді толқынның фазалық жылдамдығы және тор периодының өлшенетін минимал толқынның ұзындығы келтірілген. Сонымен қатар Дебай бойынша әрбір серпінді толқынның энергиясы тек дискретті түрде, яғни шамасына өзгереді, яғни оның кванттық сипаттамасы байқалады. Егер бір еркіндік дәреже келетін ката орташа энергия, яғни HP максимум энергияда аса, онда осы жағдайдағы берілген қатты денедегі жиілігі кез келген тербелістерде қозғалуы мүмкін. Егер мына жағдайда болатын болса, онда жоғары жиілікті тербелістер қозғалмайды. Серпінді толқындардың кванттық сипаты байқала бастайтын температуралық шекара Дебай температурасы деп аталады. Және ол мынадай қатынаспен анықталады балалар. 13-ші формула. Осы формуланы дәптерге жазып аламыз балалар. Жалғастырамыз. Егер осы формулаларды жазып болсаңдар, теориямызды әрі қарай жалғастырамыз. Дәрісімізді. Тұрды температурасында қатты дене бөлшектерінің арасындағы байланыс күштерінің шамасы тәуелді және оның параметрі болып табылады. Бірінші кестеде кейбір заттар үшін, яғни тұрдының мәндері берілген. Өте төмен температуралар, яғни Т0-ге тең кельвинге жақын болған болса, онда аймағында негізінен энергия кванты, яғни HV нашарпен анықталатын жиіліктері төмен қалыпты тербелістер қозады. Яғни бірінші кестеде кейбір заттар үшін төмен температурасы көрсетілген.
Бұл жағдайда қалыпты тербелістердің орташа энергиясының мәнін натрий табуға болады. Яғни 6-шы өрнектің бөлімін 10-шы өрнектегі бір өлшемді кванттық осцилятордың орташа энергиясын қатарға жүктеп, және жүктелудің екі мүшесін ғана аламыз. Яғни 14-ші формула балалар дәптерге жазып аламыз. Сонымен қатар бірінші кестедегі кейбір заттар үшін дебай температурасын да жазып аламыз балалар. Осыған орай қарастырылып отырған төменгі температуралар аймағында әрбір қалыпты тербелістің орташа энергиясы тыға пропорционал өсетінін көреміз. Яғни 15-ші формула. Бұл өсу тіл жоғарылаған сайын қалыпты тербелістердің қозу дәрежесінің артуы салдарынан болады. Сонымен қатар өте төменгі температура аймағында тінің жоғарылауы зет саны, яғни Т3 пропорционал өсетін жаңа қалыпты тербелістерді және барлық жаңа қозуларды тудырады. 16-ші формула, яғни балалар дәптерге жазып аламыз. Сондықтан да Т0-ге тең келгенге жақындағанда кристалл энергиясы температура өскен сайын екі механизмнің әсерінен Т4 пропорционал өседі. 17-ші формуланы балалар дәптерге жазып аламыз. Ал жылу сыйымдылық Т3-ке пропорционал болады. 18-ші формуланы, яғни балалар дәптерге жазып аламыз. Сегізінші қатыс өте төменгі температуралар аймағында орындалатын дебай заңын бейнелейді. Қатты денелерде дебай температурасы кезінде V максимум жиілігі бар тербелістермен қоса қалыпты тербелістердің барлық спектрі қосады. Сондықтан ары қарай температура Т жоғары өскен сайын, яғни жаңа қалыпты тербелістер пайда болмайды. Осыған орай жоғары температура аймағында, яғни кіші Т-дан болса, қатты дене энергиясының өзгеруі қалыпты тербелістердің қозуынан болады. Егер бірінші механизм болса, онда температура артқан сайын заттың ішкі энергиясының өсуі Т-ға пропорционал болады. Яғни 19-ші формуланы балалар дәптерге жазып аламыз. Ал жылу сыйымдылық Т температураға тәуелді болмауы керек. Яғни 20-ші формула. 20-ші қатынас тәжірибесі жүзінде жеткілікті жақсы орындалатын Дюлонг және Пти заңы деп аталады. Өте төменгі және өте жоғары температура аймағының арасында орташа температура деп аталатын Дебай заңынан Дюлонг және Пти заңына өтетін кейін аймақтар жатыр. Балалар осы формуларды дәптерге жазып аламыз. Бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Яғни біз дәрісте бүгін Эйнштейн және Дебай жылу сыйымдылықтарын қарастырған болатынбыз. Келесі сабақта балалар біз яғни сөз бақылау сұрақтарына дайындалып келесіздер. Келесі сабақта яғни металдардың жылу қасиеттері туралы айтатын боламыз балалар. Сөз бақылау сұрақтарына дайындалып келесіздер, яғни Дебай және Эйнштейн жылу сыйымдылықтары, олардың қандай ерекшеліктері бар, қандай формула араларындағы арақатынастар туралы айтасыздар. Сонымен қатар келесі сабақта біз басқа тақырыптарға толықтай тоқталып өтетін боламыз. Бұл бізде 4-ші дәрістің жалғасы болды. Келесі біз дәрісті қорытындылаймыз. Бұл бізде 4-ші дәрістің, яғни 2-ші жартысы болды. Біз өткен апталарда екі дәрісте біз қысқаша түрде қарастырған болатынбыз. Яғни тақырыпшаларды келесі сабақта жалғастыратын боламыз. Ол үшін сіздер жаңағы сөз бақылау тапсырмаларын дайын болыңыздар. Бүгінгі яғни сабақтың қорытындысы ретінде Дебай және Эйнштейн сұрақтарына жауап беріп келесіздер. Балалар, тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар.